стамбул полициясы өспірімдерден жауынгер дайындайтын ирак пен левант лаңкестік ұйымының оқу орталығын анықтады пендик ауданына жүргізілген тінту кезінде өзбекстан мен тәжікстанның 59 азаматы тұтқындалған олардың 24 төрті кәмелеттік жасқа толмаған жас өспірімдер. тәртіп сақшыларының айтуынша ланкестер көп қабатты тұрғын үйдің төлесін оқу орталығына айналдырған тіпті алдағы күндері сирия мен ирактағы ланкестер қатарында соғысуға кетпек болған көрінеді орталық балаларды радикалды бағытта оқытқан еске сала кетейік бұған дейін де лаңкестік ұйым жас өспірімдерді соғысқа дайындап жатқан бейнеролигі ролигі ғаламторда жарияланып әлемді дүр сілкіндірген болатын